Master Mahir biz sünker. Bugün de ders sabahımızın tağırıbı, bilim arpılı korkundu. Jospar boyunca karastırılatın sıraqtar, şıxaru maşinası, şıxaru da baskıro strategiyası, tikeli jene keri şıxaru, terengdigimin yeni boyunca izdeu eseri, anıq emes bilim. Eğer onda tirinde ejelermen bilimdi sunu modeli önündük dep ataladı. Өнімдік моделі білімге негізделген жүйелерде жиі кездеседі. Өнімдік жүйелерінің ерекшеліктері білімді қосу, өзгерту және жою оңай. Білімді қолдану механизмінің қарапайымдылығы мен дәлдігі білімді сипаттаудың бірыңғай синтаксисін қолданады. Егер онда түрінің ережелері бойынша білімді ұсыну өнімі деп аталады. Өнімдік жүйесінің құрылымы ереже базасы. Білім базасы ретінде қолданылатын ережелер жиынтығы, жұмысшы жады, онда пәндік аймақтың нақты міндеттеріне қатысты алғы шарттар және олардың негізінде алынған тұжырымдардың нәтижелері сақталады. Шығару механизмі ережелерді жұмысшы жады мазмұнына сәйкес қолданады. Тікелей және кері шығару. Жұмысшы жадыда алдын ала жазылған мәліметтер, ережелер базасының ережелерін қолдану арқылы толықтырылатын өнімдік жүйесінде логикалық шығыс алу әдісі тікелей шығыс деп аталады. Қорытынды ретінде пайдалану тақырыбын растауды қажет ететін фактілердің негізінде растауға жарамды ережені қолдану мүмкіндігі зерттелетін өнімдік жүйеде логикалық қорытындының алу әдісі кері қорытынды деп аталады. Яғни мынандай абстрактты мысал қарастырайық. Мынандай фактылар берілген. Яғни жол А, Б, жол Б, С, жол В, Д, жол С, Д. Мына суретте көрсетіп тұрғандай. Енді ережелер бөлімі тура жол X, Y, егер жол X, Y немесе жол Y, X болады. Транзит жол X, Y егер жол X, Z немесе жол Z, Y болатын болса. Жол X, Y бар, егер тура жол X, Y немесе транзит жол X, Y болатын болса. Осындай білімдер қорының көмегімен шешілетін есептің мысалы А мен Д пункті арасында жолдың бар болуын анықтайды. Яғни шешім барысы келесідей. Шығару машинаның кіреберісіне пайдаланушы мақсатты береді. А, Д жолы бар. Шығару машинасы жол бар деген мәтін жолын білімдер қорында сақталатын файлдан іздейді. Шығару машинасы жол бар мақсатты енгізеді, мақсаттар стекке және тура жол мақсатты іздей бастайды. Шығару машинасы тура жол мақсатты енгізеді, мақсаттар стекке және жол мақсатты іздей бастайды. Шығару машинасы барлық мәтіндік жолдарды жол А, Б, жол Б, С және тағы басқа қарап шығады және іздеген мақсаттың жол А, Д жоғын анықтайды. Шығару машинасы стектен жол, тура жол және жол бар деген мақсаттарды итеріп тастайды, жол бар мақсатты ашады және транзитті жол мақсатты істеуге кіріседі. Алдымен жол бар мақсатты стекке кіргізеді. Транзитті жол мақсатты қанағаттандырады, өйткені шынында да А, Б, Д жолы бар. Стек деп деректерді сақтау үшін құрылымы аталады. Деректер элементтерін LIFO принципі бойынша қабылдайды және береді. Бұл мысалда кері шығару деп аталатын шешу көрсетілген бар болған ережелер мен деректер көмегімен кейбір мақсат расталған. Тура шығару орын алар болар еді, егер берілген картада бар мүмкін болатын маршруттарды көрсету қажет болса. Бұл жағдайда мақсат мұндай болуы мүмкін жол X, Y. Көрініп тұрғандай алгоритм жағынан шешімнің үдестіруі циклдағы бағыныңқы жолды іздеуге ұқсайды. EVM уақыты мен ресурстарды үнемдеу үшін осы іздестірудің тиімді басқаруы өте маңызды. Түйелер кеңістігінің графикалық бейнелеуі осы есепті бірталай оңайлатады. Екі шешім болуы мүмкін А, Б, Д және А, Б, С, Д. Осындай жазу есептің шешу жолы деп аталады. Бірінші шешім екіншіден сөзсіз қысқа, бірақ А пункте болып біз оны білеміз. А шыңды ағашты бір мақсатты шың немесе ғаламдық мақсат деп атайды. Б мен С шыңдары есептеледі шыңдар деп аталады. Д шыңы терминалды, яғни аяқталған деп саналады. Шыңдарды қосатын қабырғалардың мағынасы қосылған процедуралар оларды келесі күйге ауысу үшін орындау қажет. Қосылған процедуралардың қолдану процесін шыңдарды тудыру немесе варианттарды іріктеп алу деп атайды. Жаңа шыңды тудырған кезде ескі шыңға сілтегіш міндетті түрде есте қалдырылады.
іріктеп алудың аяғында осы сілтегіштердің жиынтығы есептің шешу жолын жасайды. Бұл жол орындалған қосылған процедуралар аттармен бірге жазылады. Мысалы, A тең R1, R2, R3 мұндағы R-граф қабырғаларының немесе A, B, C, D. Әрбір мүмкін болатын мақсаттар ағаштың бұтағын терминалды вакілерге дейін немесе берілген тереңдікке дейін ашуға байланысты соқыр іріктеп алудың екі негізгі стратегиясын ажыратады. Ені бойынша және тереңдік бойынша. Бірінші жағдайда шыңдар толтырылған ретке сәйкес ашылады. Екінші жағдайда әрбір қадамда алдымен соңғы құрылған шың ашылады. Егер күйлер кеңістігінің графы және мақсаттың орын алысу туралы пікір алуға мүмкіндік беретін заттық саласы бойынша кейбір қосымша ақпарат бар болса, онда эвристикалық іздестіру туралы айтады. Бұрынғы тәжірибеге негізделетін эвристикалық ақпарат ең перспективалы бағыттарда іздестіруді орындауға мүмкіндік береді. Граф туралы айтқанда, оның тек ең қарапайым типін қарастырамыз. Ағаш типті граф, ағаш бұл әрбір шыңының алдында тек бір ғана шыңы болатын граф. Түбір шыңнан басқа оның алдында шыңдар жоқ. Ендік бойынша толық іріктеп алу әдісі шыңдар қандай ретімен құрылса, сондай ретімен ашылады. Негізгі алгоритм келесі әрекеттердің орындалуынан тұрады. Бастапқы шың ашылғанша, бірдей операторды қолдап, оны аша береді. Осы кезде бірінші деңгейдің шыңдары S2, S3 пайда болады. Олар өзінің ретімен ашылады және екінші деңгейдің шыңдарын жасайды және тағы басқа. Екінші қадамда жаңа шыңдардан түбірге жүргізетін сілтегіштер қойылады. Олар шартты есімдер, әріптер, цифрлар болуы мүмкін. Үшінші қадам алынған шыңдардың арасында мақсатты бар болғаны тексеріледі. Егер бар болса, онда сәйкес операторға негізделіп шешім жасалады. Егер мақсатты шыңдар жоқ болса, онда бірінші тудырылған шың қарастырылады және оған да сол алгоритм қолданады. Осыдан кейін алынған шыңдардың арасында мақсаттыны тапқанша екінші және тағы басқа ауысып отырады. Ені бойынша толық іріктеп алу мақсатты шыңның табуына кепіл береді, себебі іріктеп алу толық жүргізіледі. Мақсатқа жетудің бірнеше жолдары болуы мүмкін. Бұл жағдайда ең қысқа жолды таңдауға болады. Бірақ іздестіру графы шексіз бола қалса, онда алгоритм өз жұмысын аяқтай алмайды. Классикалық мысал лабиринтті іздестіру есебі оны бірінші шешкен Шеннон болатын. Мұнда түрлі әрекет варианттар кеңістігі үлкен емес. Оңға бұрылу, солға, алға және шешім кейбір берілген тереңдікке жатады. Тереңдік бойынша толық іріктеп алу әдісі. Тереңдік бойынша іріктеп алуда алдымен соңғы құрылған шыңдарды ашу керек. Бірінші ендеше соңғы да ашылатын шың бұл түбір шыңы. Процесс әрқашанда шыңдардың ең сол жақ тармағы бойынша өтеді. Іріктеп алуды қалай болса да шектеу үшін іріктеп алу ағашта шыңның тереңдігі деген ұғым енгізіледі. Ағаштың түбір тереңдігі 0-ге тең. Ал әрбіреу келесі шыңның тереңдігі оның алдындағы шыңның тереңдігіне тең 1+. Ең үлкен тереңдік осы мезетте ашуға қажетті болатын шыңда. Егер жасалынған жол пайдасыз болса, онда ашылғанның алдында болған шыңға қайтып келу керек. Және оған тағы да мақсатты шыңды алғанша ашу операциясына әрекеттену қажет. Бұл процесс артқа шегіну немесе бэктрекинг деп аталады. Артқа шегіну сілтегіштер көмегімен жүзеге асырылады. Берілген шекаралық тереңдікке жеткеннен кейін осы шекарадан аспайтын ең үлкен тереңдікті шың ашылады. Бұл кері қадағалауы бар бағдарламалау деп аталады. Тереңдік бойынша іріктеп алудың алгоритмі келесідей. Бастапқы күйге сәйкес бастапқы шың ашылады. Бастапқы шыңның ашу нәтижесінде алынған бірінші шың ашылады, сілтегіш қойылады. Егер ол ашылса, онда келесі болып қайтадан тудырылған шың ашылады. Егер шың ашылмаса, онда процесс алдындағы шыңға қайтып кіреді. Мақсатты шыңды алғаннан кейін ашу процесі аяқталады және сілтегіштер арқылы түбірге келтірілетін жол құрылады. Доғаларға сәйкес операторлар есептің шешімін жасайды. Егер берілген ашу тереңдігі үшін мақсатты шың табылмаса, онда барлық процесс қайталанады. Ал жаңа шың ретінде алдындағы кезеңде алынғанның ең сол жақ шыңы қарастырылады. Бағыныңқы есепке бөліп есепті шешу әдістері. Есептің өзін және оның шешу әдісін түсіну үшін графикалық ұсыныс өте маңызды. Жоғарыда көрсетілгендей сәйкес графтар қарапайым болып табылады. Өйткені олар тек заттық саласының объектілер арасындағы өзара байланысты бейнелейді.
және іс-әрекеттер арасында өзара байланысты көрсетпейді. Басқаша айтқанда, жоғарыда қарастырылған графтарда тұлғалар арасында ешқандай қатынастар берілмеген. Осындай қатынастар болуы мүмкін, мысалы, тізбектілік және бір уақыттылық қатынастары. Өнімдер жүйесін басқару, өнімдер ядроларының қолдану шарттарын орындау кезіндегі басты мәселе осы жағдайда белсенді болатын өнімді таңдау. Осы есептің шешу өнімдер жүйесін басқару жүйесіне тапсырылады. Егер ақпараттық жүйеде параллельді архитектурасы бар EBM жүзеге асырылса, онда дайын өнімдерден біреу емес параллельді бұтақтарға сәйкес берілген жағдайда бір уақытта орындалатын бірнеше өнімдер таңдалады. Шешудің екі орталықтандырылған және орталықтандырылған емес әдісі болуы мүмкін. Біріншісінде актуализация туралы шешім арнайы басқару жүйесімен, екіншісінде осы мезетте құрылатын жағдайға байланысты қабылданады. Назарларыңызға рахмет.